Сәлеметсіздер ме? Мен сіздермен бүгін өте оңай жолмен дайындалатын блинчиктің рецептімен бөлісетін боламын. Ең алдымен таза ыдысымызға 3 жұмыртқамызды салып, үстінен шым-шым тұз саламыз. Оларды жақсылап араластырып, оның үстінен шекерімізді араластыратын боламыз салып. Бұны бір жасағаннан кішкентай бала да дайындай алады. Өте оңай. Үстінен бір стақан сүтімізді қоямыз, араластырып алып, екінші стақанымызды тағы да құямыз. Содан соң ұнымыздың жарты бөлігін салып, венчиктің көмегімен араластырамыз, немесе миксер болса миксермен араластыруға болады. Мен венчикпен араластырдым. Енді оның үстінен сұйық майымызды құямыз. Сұйық майымызды араластырып, манағы өзіміздің қалған жарты ұнымызды салып, тағы да араластыратын боламыз. Мықты сұйықта, мықты қоюда тесті шықпайды, орташа сұйықтықта болады. Енді ең соңынан қайнап тұрған суымыз, бір стақан суымызды құйып, араластыратын боламыз. Енді орташа отқа блинчикті пісіретін ыдысымызды қойып, майлап, қыздырып қоямыз. Сіздер блинчикті пісірген кезде ожаумен құюларыңызға болады. Менде осындай тапердің осындай ыдысы бар. Соның ішіне құйып алып, ожаудың орнына пайдаланатын боламын. Бұл өте ыңғайлы. Міне осылай крышкасын ашып, тестімді құя берем. Менің табам қызды. Енді үстінен сұйық тестімізді құйып, осылай айналдырып, домалақ пішінді шығарамыз. Енді отқа қойып, бір жағын қыздырып аламыз. Бір жағы осылай қызарып бастағаннан соң, екінші жағын айналдырып, екінші жағында дәл осылай пісіріп аламыз. Енді ыдысымызға түсіріп алып, келесі тестімізді құйып, осылай осы қалыппен бір қалыппен пісіре береміз. Отымызды қатты ашпаймыз, мықты жайда болмау керек. Бір қалыпты қойып алып, сонан соң өзгертпейміз. Жасап көруге кеңес беремін. Блинчик негізі көбісінде шыға бермейді. Бірде қоймалжың болып кетеді, кейде сұйық болып кетеді. Осы рецептпен дайындап көрсеңіздер, өкінбейсіздер. 3 қана жұмыртқадан дайындалады. Көп сүт те қажет емес. Жалпы дайындап көріп, бағасын бере жатарсыздар. Назарларыңызға рахмет. Рецепт ұнап жатса, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар.